ақштың мұнай қоры бір аптада 0,4%-ға, яғни 2,067 миллион баррельге азайды. Сөйтіп қазір бұл елдің энергетикалық шикізат қоймасында 463,7 миллион баррель қара алтын қалып отыр. Сонымен қатар Ақ үйдің әкімшілік бюджет басқармасы Америка экономикасының өсу қарқыны баяулайды деген ақпарат таратты. Оған жүгінсек, биыл Құрама Штаттардың жалпы ішкі өнімі 2%-ға, келесі жылы 3%-ға ғана өсе деген. Ал бұған дейін әлемнің бірінші экономикасы 3%-ға дамиды деген болжам айтылғанда.